Саламатсыздарма, құрметті ата-аналар және менің шәкірттерім. Бүгінгі біздің өтетін тақырыптарымыз сіздердің алдарыңызда берген программа бойынша кофемен сурет салу. Біз таңертең тұрамыз, кофе ішеміз, шай ішеміз қазіргі кезде. Сондықтан таңертең тұрған кезде кофені араластырып езіп отырып, неге кофемен сурет салмасқа деген. Біз мынадай кофе алдық. Үйлеріңізде қандай кофе болса, сол бола береді. Мысалға мен уже дайындап қойдым. Мысалға 2 қасық кофеге 1 қасықтай ғана су араластырдым. Өйткені бізге сурет салған кезде бізге жаңағыдай темный дейді, темный оттенок бізге керек. Екіншісіне алдым да мынадай қылып жидкий қылып суды көбірек қостым. Бірақ енді сабын неғып тұр дейсіздер. Кей кезде мына кофенің иісін жақтырмайтындар да бар. Сондықтан мен кішкентай ғана мында сабын тамызып қойдым. Тамызбасаңыздар да болады. Бүгінгі біздің тақырыбымыз кофемен. Екінші сурет мысалға мінеке қараңыздар. Мен өзім ұнайтын өзіме қаншатырдың суретін салып дайындап қойдым. Осыны кесішкімен саламыз. Оттеніктерін беріп, жарық көлеңкесін беріп отырып. Ал бірінші жай таза қағаз. Оны қасық арқылы салуға болады. Кейде кішкентай балдарыңызбен отырып, жаңа қасықпен сурет салып шығуға болады. Ойнап отырып бұл балдарға. Бірінші қасықпен мысалға. Тротуар сияқты болады ма, может, бір арықтың жиегі ма, өздеріңізге. Так, артықтың босатып аламыз. Жерлерге кішкентай бүйтіп объем сияқты беріп шығамыз. Мысалға бүйтіп. Асфальт болсын, тротуар болсын. Енді қатты қоюлап аламыз да. Тағы да подчеркивать етіп шығамыз. Сүйікті тағы да.
Примерно осылай болады. Картинкалар салуға болады. Мінекей тал кете береді. Өйстіп талымыз. Алдыңғы жағы енді тротуар сияқты болады. Может, бір арықтың жиегі ма? Өздеріңізге. Так. Артықтың босатып аламыз. Жерлерге кішкентай бүйтіп объем сияқты беріп шығамыз. Мысалға бүйтіп. Асфальт болсын, тротуар болсын. Енді қатты қоюлап аламыз да. Тағы да подчеркивать етіп шығамыз. Сүйікті тағы да. Алдыңғы план. Жылдамырақ салып көрсетуге тырысып жатырмын. Өзі қанша жатырын кірес, жерде уже шыға беріс жері. Неке. Енді алып алып бүйтіп. Қоюырақ болған дұрыс. Ендігі жерде. Орташа кешкінті алсам болады, сәл сулап алып, орташа болу үшін. Неке. Мына жерде асфальтымыз саламыз да. Неке. Ар жақтарында мына жерге бүйтіп күн ұқсатып салып қоймасқа, мына жерге астына бұлттардың формасын келтіріп. Өзі кей кезде шығып қалған өзінің формасы, объемы. Үсті жағын сәл бүтіңкіреп әкеп. Біздің бұлтты астанамыз. Бізде күннен көрі бұлт көбірек болады. Енді орташа кешкіні, ең кіші кешкіні аламын. Кіші размерде. Бүйтіп. Так. Мен қазір уақыттарды алмас үшін өте жылдамдатып салып көрсетіп жатырмын. Енді асықпай әдемі тағы да басқа өздеріңіздің көңілдеріңізге ұнайтын картинка. Сұлбасын, силуэт дейді ғой, соны көрсетіп жіберемін. Жалпы сұлбасын көрсетем. Бұл жерде әркімнің өзінің еркі. Қою қылам десе қою болады, орташа қылам десе сұйықтар араластырып, қалалардың жалпы суретін архитектуралық көрінісін беріп шығуға болады. Архитектуралық көрінісін беріп шығуға болады. Так, жерлерге терезелерін кетірсем де болады, түртіп. Так, мына жерде де тағы да үйлер бар. Біздің Астанада үйлердің бәрі өте биік, әсем және көбісі шыныдан салынған десек те болады. Талымыз мен жерде мысалға алдын ала салып қойған талымыз. Көлеңкесі. Талы, көлеңкесі. Кеп жеңін сәл қоюлау қып. Естерінде ма бет тал салатын ек қой. Ендігі алдыңғы план. Жылдамырақ салып көрсетуге тырысып жатырмын. Өзі қанша жатырын кірес,
егерде енді жаңа біз мынадай қасықпен салдық, енді кесішкімен салатын болдық. Біз мінекей мына екі қою сұйық біз алдық та жалпы мынаның ажағындағы фондарын бәрін келтіріп алдық. Көрдіңіздер ма? Жалпылама келтіріп алдық. Аспанымыз бар, бұлтымыз бар, жалпы келтірдік. Бірақ мұны алдын ала карандашпен салып аламыз. Артықтарын алып, енді осылай жайлап қаншатырдың формасын келтіре береміз. Мінекей. Кешкімен де салуға болады. Не только қала, ауыл. Бұл жерде көрсетейін деп тұрғаным, қасықпен де шай ішіп отырып та салуға болады. Или арнайы отырып, уақыттарын бөліп балдар кешкімен де салып шығуға болады. Мінекей. Қаншатырым. Маған өзіме сол қаншатыр салғым келді. Әркім өзінің қаласын салады, мүмкін ауыл салады, әркім өзің ұнаған архитектурасын болсын, ажақтағы қалаларын мысалға мен оны анық салу міндет емес, өйткені маған основной алдыңғы пландағын салу керек. Бізде суретте арғы план, артқы план деген міндет түрде болады. Енді қараңыздар, мына сұйықпен қоюды араластырам палитраға. Мына жалпы мына қасықпен әркім өзінің ұнайтын картинкасын салады. Қасық, кофе, су. Бар жоқ осы.